Қазақстандық өніммен қамту халықаралық форумында сатып алу саласында импорттың үлесі азаймай тұрған айтылды. Елордада бас қосқан отандық ірі, шағын және орта бизнес өкілдері отандық өнім түрін ұлғайтып, импортқа тәуелділіктен арылу, бизнесті қолдау кәсіпкерлер бетпе-бет келіп отырған проблемаларды шешу жолдарын талқылады. Форум жұмысына қатысқан ел премьер-министрі Әлихан Смайылов алдағы 3 жыл ішінде қазақстандық мазмұнды 60%-ке дейін жеткізу бойынша нақты міндет тұрғанын айтты. Бұл мемлекет басшысының үкіметке жүктеген тапсырмасы. Үкіметпен отандық бизнес алдағы 3 жылда отандық өніммен қамту деңгейін 60%-ға жеткізу керек. Ал оған қол жеткізу үшін салық саясаты, кәсіпкерлікті мемлекеттік қолдау жұмыстары тұр. Ол үшін қажетті әлеует пен ресурстар да бар, дейді премьер. Өкінішке орай, Қазақстан тәуелсіздік алған 30 жылда импортқа тәуелділіктен арыла алмай отыр. Бүгінде сырттан келетін тауар түрлері 46%-ді құрайды. Импорт үлесі әлі де 46%-ті құрап отыр. Мәселен, мұнай-газ саласында сатып алулардың ең үлкен үлесі үш ірі консорциумға тиесілі. Бұл бүкіл энергетика саласындағы сатып алулардың 75%. Жыл басынан бері сатып алулардың көлемі 3,5 триллион теңгені құрады. Оның 1,9 триллион теңгесі жергілікті мазмұны үлесіне беріліп отыр. Оның небәрі 9%-ы ғана тауарларға тиесілі. Басқа салалар туралы айтатын болсақ, тау-кен секторында сатып алынатын отандық тауарлардың үлесі 15%, машина жасауда 13,5%, фармацевтикада 20%. Елде шикізат өндірісінің жағдайы біршама тәуір болғанмен, өңдеу өнеркәсібі кенжелеп тұр. Мысалы, 2021 жылы қалбырдағы ет өнімдерінің 39%, шұжықтың 46% шетелден тасымалданған. Соңғы 2 жылда ет өнімдері бойынша импорттың үлесі артып кеткен, яғни қайта өңдеу саласы дамымай тұр. Смайылов бизнесмендерге салық саясаты қайта қаралып, жеңілдіктер жасалатынын айтып отыр. Ірі бизнес жаңа өндіру жобаларына инвестицияларды салуды ынталандыру үшін 5 жылға дейін пайдалы қазбаларды өндіру салығынан босатылады. Сондай-ақ 25 жылдан бастап жаңа салық кодексі іске қосылады. Ол қазір қоғам талқылауында. Онда барлық өңдеуші секторларының жаңа жобалары 3 жыл мерзімге салықтардан босатылады. Кәсіпкерлікті дамыту барысында Бәйтерек холдингі жыл басынан бері бизнеске 2,2 триллион теңге көлемінде қаржылық қолдау көрсеткен. Соның ішінде Қазақстан даму банкі арқылы 314 миллиард теңге, өнеркәсіпті даму қоры жалпы құны 195 миллиард теңгеден асатын жобаларды қаржыландырыпты. Қосымша 300 миллиард теңгенің жобалары бойынша жұмыстар жалғасуда. Оған қоса даму қоры арқылы 115 миллиард теңгеге тікелей несиелер берілді және бөлінген субсидиялар мен кепілдіктердің арқасында банктер бизнеске 930 миллиард теңгеден астам несие берді. Осылайша үкімет бизнес қауымдастығына бергенін айтып, ендігі мәселе сіздердің қолдарыңызда, дейді. Алайда сол беріліп жатқан несиелердің пайыздық көрсеткіші аспандап тұрған ескерсек, шағын бизнесін дөңгелетемін деп отырғандар үшін бұл ауыр жүк. Ресми мәліметке сүйенсек, орта және шағын бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 36%-ға жетіпті. Алайда статистикада кейде асыра сілтеушілікте болып тұрады. Әсел Мұқалкиян, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.